Біз іздеген күйеу бала. Ертеде бір қаланың пәк әрі әділ қазысы жалғыз қызын иманды біреуге тұрмысқа бермек болады. Қызын талай байлар айттырады, бірақ олар қазының көңілінен шыға қоймайды. Бір күні қазы демалу үшін бау-бақшасына барып жайғасады. Бақша күтушісіне жүзім әкелуін өтінеді. Ол бір шоқ жүзімді жуып, қазыға ұсынады. Қазы жүзімді аузына сала бере, артынан іле-шала жерге түкіріп тастайды да, неге жүзімнің тәттісін алып келмегенсің деп сұрайды. Сонда бағбан, қайсы жүзімді әкел десеңіз, соны әкелейін. Ал олардың қайсысы тәтті екенін білмеймін. Қазы таңғалып, екі жылдан бері жүзімдерді өсіріп баптап келесің. Оның дәмін әлі күнге дейін ажырата алмай жүрсің бе дейді. Сіз мені жұмысқаларда жүзімдерді күтесің деген едіңіз. Ал дәмін татып тұр деп айтқан жоқсыз. Сондықтан осы уақытқа дейін бір жүзімді де аузыма салып көрген емеспін депті. Таң қалған қазы әйелімен ақылдасып, біз іздеп жүрген күйеу бала алыста емес, дәл біздің шаңырағымыздың астында екен. Қызымызды осы жігітке берейік деп, қыздарын адал бағбанға тұрмысқа береді.